Алдағы жылдары Қазақстан, Ресей және Беларусия елдерінің кеден қызметтері бір терезе қағидасы бойынша жұмыс істеуі тиіс. Ол үшін Қазақ елінің тәжірибесі үлгі ретінде қолданылуы мүмкін. Бұл туралы Мәскеу қаласында өткен Еуразиялық экономикалық комиссия мен үш елдің бизнес қауымдастықтарының өзара іс-әрекеті жөніндегі консультативті кеңестің отырысында айтылды. Жиында комиссия мүшелері мен бизнес өкілдері кедендік рәсімдеу тәртібін жеңілдетуге қатысты бірқатар мәселелерді пысықтады. Тараптардың айтуынша, әкімшілік кедергілерді азайтып, кәсіпкерлерге қолайлы жағдай жасау үшін әлде қыруар шаруалар атқару қажет. Сондай жұмыстың бірі импортпен айналысатын компаниялардың шетелден әкелген тауарын кедендік одақ аумағының кез келген жерінде рәсімдеуіне қатысты. Егер резиденттік принципін алып тастайтын болсақ, заңды тұлғалар тауарын кез келген жерде рәсімдей беретін болады. Егер кәсіпкер тауарды Брест арқылы кіргізсе, Брестте, Алматы арқылы өткізсе, Алматыда рәсімдейді. Осылайша заңды тұлғалар қаншама қаржысымен уақыт үнемдейді. Оның үстіне үш елдің кеден қызметтері де өз аумағынан көбірек тауар өткізу үшін бәсекеге түсіп, жұмысын жақсартатын болады.